исламда да бір осындай бір хикая бар, мынандай бір шейх дейді, уағыз айтып отырады ғой. Сол уағыз айтып отқан кезде үнемі жаңағы жұрттың бәрі табынып аузына кіріп кетейін деп бәрі отырады, жаңағы әңгімесін тыңдайды. Шынымен де әңгімесі адам сұмдық болады, сұмдық уағыз айтады. Содан әңгіме айтып болғаннан кейін жұрттың бәрі келеді де баласын аузына түкіртеді, анау баласын аузына түкіріп береді, оның аурулары келеді, сонымен дұға қылып беріңіз дейді, ол дұға жазып береді, жаңағы біреу тұсауын кестіреді деген сияқты бүкіл рәсімдердің бәрін жасап береді де жаңағы шайхы үйіне келді дейді. Жаңағы сөйтіп үйіне келді де бүйтіп ішіне қараса дейді өзінің жүрегіне, сөйтіп көңілі семіріп, жаңағы жүрегінде отқан сайтан семіріп отыр екен дейді да, жаңағыдай шынымен де сен мықтысың, сен күштісің, қарашы пәленбай адамға жағдай пайдамды тигіздің, пәленбай адамды емдедің, пәленбай адамға дұға жазып бердің, пәленбай адамға тұмар жазып бердің деп жаңағыдай семіріп отыр екен дейді да. Сосын тұрды да ертең саған көрсетейін деп айтты дейді, мен жаңағы әулие. Сөйтті, сол күні барды да бір жезөкшеге барды дейді. Жезөкшеге барды айтты дейді, саған мен ақша беремін, ертең мен уағыз айтып отқан кезде сен келесің де маған айтасың, ей сорлы, сен кеше жаңағыдай мынаның әңгімесін тыңдап отырсыңдар ма, мынаны әулие деп, бұл кеше келіп менің қасыма келіп қонып кеткен деп жұрттың көзінше маған сөйтіп айтасың дейді. Жаңағы жезөкшеге айтып жатыр ғой, мен саған ақша беремін дейді, сөйтіп айтқаның үшін дейді. Егер жұрттың бәрі сенбей сені қуалап жатса, сен тұрасың да маған жай намазыңды лақтырып жібересің. Ей, сен кеше маған беретін ақшаң болмай мына кепілдікке жай намазыңды тастап кеткен жоқсың ба, осы сорлы деп жай намазыңды маған бір лақтырып жібер, болды, егер осыны істесең мен саған қалаған ақшаңды беремін дейді жезөкшеге. Сөйтті де ертесіне шығып әңгіме айтып отырды дейді, елдің бәріне, әдеттегідей жұрттың бәрі жинап аузына кіріп кетейін деп жаңағы әулие деп отырады ғой. Сөйтіп отқан кезде бір жезөкше келеді де, жаңағы түнде айтып қойған жезөкшесі келеді де айтады әулиеге, ей мына сорлыңды әулиеде бәрін табынып отырсыңдар ма, бұл түнде келіп менің қасыма келіп түнеп кеткен дейді ғой жезөкше. Сол жұрттың бәрі не ол әулиені жақтайды, ананы жамандайды, сөйтіп ей сен оңбаған, не деп жала жауып жатсың, осындай деп жаңағы жабыла кетті дейді жезөкшеге. Сөйтіп жезөкше тұрды, ей маған сенбей жатсыңдар ма, қазір мәдетте жай намазын алды да лақтырып жіберді дейді ғой жаңағы әулиеге қарап, кеше түнде қонып төлейтін ақшасы жоқ, осы жай намазы маған кепілге беріп кеткен, міне дәлелі дейді, алдына лақтырып жібереді. Сөйтіп жұрттың бәрі жай намазды көреді, сол жерде оңбаған, біз сені әулие деп төбемізге тұтып жүрміз, баламыздың аузына түкіртіп жүрміз, тұсауын кестіріп жүрміз, тұмар жаздырып жүрміз, сен бір алаяқ оңбаған екенсің ғой, күндіз жаңағы имамсың, түнде ивансың дегендей, түнде барасың да жезөкшелерді аралайсың, күндіз келіп әңгіме айтасың деді де, сол жерде әулиені бәрі боқтап, боралап, бетіне түкіріп, сабап жаңағы қуып жіберді дейді. Сөйтті де әулие барды да үйіне барды да бүйтіп кеудесін бүйтіп қараса, көкірегінде отырған нәжісі бүйтіп сүмірейіп жаңағы инелектей болып қалды дейді да, жіңішкелігі. Сөйтеді, сол кезде барып уф деп айтты дейді ғой жаңағыдай. Егер өзі семіріп беретін болса, шынымен де мен Құдай ұратын еді деп.